Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, армысыздар. Келер жылы солтүстік Қазақстан облысында 4 бірдей ауылда орналасқан 38 көпқабатты тұрғын үй орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылады. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 592 миллион теңге қаржы қарастырылған. Қазір бұл баспаналарда 1200-дей адам тұрып жатыр. Олар 20 жылдан астам уақыт бойы пәтерлерінде пеш жағуға мәжбүр. Сондықтан жергілікті билік өкілдері бұл мәселені кезең-кезеңмен шешпек ниетте. Аталған шаруалар сәтін салса, Айыртау, Есіл, Ақжар және Шалақын аудандарында атқарылады. Осылайша жергілікті халық енді биоқазандықтың рахатын көретін болады. Идеале, конечно, в индустрии. Вот в Германии там, да? Облыста 500 ден астам бұрынғы көпқабатты үйлер жылудан айырылып отыр. Яғни бұл жұмыс жалғастырылып, биылғы жылы, алдағы жылы 38-і, яғни жыл сайын олардың саны артып, мүмкін болған аудан орталықтарында бұл үйлердің жылумен қамтамасыз етілу қалпына келтірілетін болады. Ал Жамбыл облысында волонтерлардың көмегімен әлеуметтік карта жасалды. Жастар өңірдегі мұқтаждықтың деңгейін анықтау мақсатында 250 мың үй мен ауланы аралап, әр отбасының тұрмыс жағдайына қатысты мәліметтерді тізіп шыққан. Бұл жұмыстарға 2 мыңға тарта ерікті тартылды. Осыдан кейін аймақта волонтерлік қайырымдылық жобасы бекітіліп, 13 дәл осындай қайырымдылық дүкендері ашылатын болады. Бұл ерекше дүкен. Ерекшелігі сол, мұнда келушілерге киім-кешек тегін беріліп, тегін қызмет көрсетіледі. Зат алу үшін бар болғаны, жеке куәлігіңізбен келсеңіз болғаны. Дүкен туралы қайдан естідіңіз? Бұны мен өзім туысқандарым келген, осы жерден алған бір екі рет, мен де балдарыма алып алайын деп келдім. Қандай киім алуға келдіңіз қазір? Балама, өзіме, қалған балдарыма да, күйеуіме киім алайын деп келдім. Мұнда заттарды алып қана қоймай өткізуге де болады. Ол үшін қаладағы әрі сауда және халық көп жиналатын орындарда арнайы жәшіктер орнатылған. Бүгінгі күнге дейін 5,5 тонна киім жиналып, бір бөлігі таратылған. Ал оларды жөнге келтіріп, жуып тазалайтын волонтерлар. Олар бос уақытында осында келіп жұмыс істейді. Саламатсыздар. Қыздар қазір не істеп жатсыздар сіздер? Киімдерді түктеп дайындап жатырмыз. Бұл не үшін керек? Қанша киім? Киімдерді бірінші жуамыз, тазалап, сосын түктеп, вешалка қалып қоямыз. Себебі киімдерді тазалық бірінші маңызды, адамдар үшін жақсылық жасаған. Ол ең бірінші біз үшін маңызды. Аялмайды, не себепті бұл іспен айналысып жүрсіз, еріктілер болып? Мен волонтермін, бұл маған ұнайды. Мен отбасыларға көмектесіп, біреудің батасын алып және де бұл жұмыс маған ұнайды. Мен тек қана волонтер емес, мен өзімде басқа жұмыс жасаймын және де мен оқимын. Дүкеннен зат алуға келген адам міндетті түрде арнайы базаға тіркеледі. Яғни статусы автоматты түрде анықталады. Кейін мұқтаждығына қарай қолдау көрсетіледі. Бүгінгі күнге дейін 900-ге тарта адамның тізімі жасалған. Оның 40%-ы дүкенге тұрақты түрде келеді. Әлеуметтік карта бізде 24 пункттен тұрады. Біз олардың мұқтаждықтарын өтейміз, бүгін киім береміз, азық түлік береміз, бірақ онымен біз ол отбасының мәселесін шешпейміз. Сондықтан да ол отбасыда жастар бар, 18-ге толған, 20-ға толған, соларды оқыту, кәсіптік бағдар беру, оларды жұмыспен қамтамасыз ету, немесе оларды кәсіпке баулу мақсатында гранттық жобаларға тарту мысалы. Қазір облыс бойынша 1000-ға тарта адам волонтерлық іспен тұрақты түрде айналысады. Олар жаңа жылдан бастап түрлі бағытта жұмыс істемек. Бірі әлеуметтік саланы таңдаса, енді бірі ұлттық құндылық, рухани жаңғыру, туризм сияқты салаларды қалап отыр. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24. Алматы облысындағы моноқалалардың бірі Текеліде жыл басынан бері өнеркәсіп өндірісінің көлемі 17,2 миллиард теңгеге жетті. Ал нақты көлем индексі 104,4%-ті құрады. Жоңғар Алатауының баурайындағы кеншілер қаласы үшін әрине бұл үлкен жетістік. Онда 1000 шақты адам жұмыспен қамтып отырған кен байыту комбинатымен қатар жылыжай кешендері де кеңейтіліп жиһаз құрастыру ісі қолға алынған. Алдағы жылы индустрияны дамыту және инвестиция тарту бағыты тағы бірнеше жаңа кәсіпорын іске қосылады. Солардың бірі еліміздің ішкі нарығы үшін болат пішінді құймалар шығаратын зауыт. Оған 433 миллион теңге көлемінде инвестиция тарту көзделген. Жаңа кәсіпорын 30 адамды жұмыспен қамтамасыз етеді. Ал әг өндіретін екі зауыттың құрылысына 225 миллион теңге инвестиция бағытталмақшы. Ол кәсіпорындардың бірінде 20, екіншісінде 10,
жаңа жұмыс орны ашылатын болады. Жыл бойы 4 миллиард 700 миллион инвестиция тартылды. Осы 10 айдың ішінде 2019 жылы жұмыс орында 464 жұмыс орны құрылды. Енді бұл инвестициялық жобаларды біз арғай жалғастырамыз. 2020 жылда біз 6,5 миллиард теңге инвестиция тартайым деп жоспарлап отырмыз. 470 орын жұмысын ашайын деп отырмыз. Самара Шымкент тас жолында екі бірдей жол көлігі оқиғасы тіркелді. 859-шы шақырымда, яғни Ақтөбе облысының Хромтау ауданына қарасты учаскеде 11 көлік соқтығысты. Екеуі ауыр жүк көлігі, бір газель және 8 жеңіл машина. 9 адам зардап шеккен, 5-еуі Хромтау қаласындағы ауруханаға жеткізілді. Екінші жол апаты Әйтеке би ауданында тіркелді. Екі жеңіл көлік бетпе-бет келіп соғылып, салдарынан жүргізуші мен бір жолаушы қайтыс болды. Көліктегі тағы бір жолаушы ауруханаға жеткізілді. Еліміздің ішкі істер министрлігі қолайсыз ауа райы кезінде жүргізушілердің мейлінше сақ болуын ескертеді. Кейбір жерлерде көктайғақ, енді бір жерлерде боран соғып, жолдың көрінуі нашарлап тұр. Сондықтан жылдамдықты шектен тыс асыру апатқа ұшыратуы мүмкін екенін тағы ескертеді. Жахан жаңалықтары. Гватемаланың Гуалан қаласының маңында жүк көлігі мен жолаушылар автобусы соқтығысып, 22 адам қаза тапты. Тағы 20 кісі жарақат алды. Марқұмдардың арасында 8 бала бар. Ақпарға қарағанда жүк көлігі жүргізушісі машинасын басқара алмай, автобусты барып қаққан. Екі жүргізуші де ұсталды. Қазір апатқа нақты не себеп болғаны тексеріліп жатыр. Автобуста барлығы 55 жолаушы болған деген ақпар тарады. Ақштың Батыс Вирджиния штатында жүк пойызы өзеннен өте беріп апатқа ұшырап, бірнеше вагон көпірден құлап түсті. Төтенше оқиға кезінде ешкім жапа шеккен жоқ. Апаттың неден болғаны әзірге белгісіз, оқиға орнында тергеу жүріп жатыр. Сирияның Идлиб аймағында үкімет әскерінің әуе шабуылынан 12 адам қаза тауып, тағы 10-нан астам тұрғын жарақат алды. Соққы оппозициялық күштер қолындағы Сиракеп қаласына жасалды. Мәліметке қарағанда шабуылдан қаза тапқандардың арасында балалар бар. Айта кетейік, Идлиб Сириядағы оппозициялық күштердің қолында қалып отырған жалғыз провинция. Бірер апта бұрын үкімет әскері аймақта операция бастады. Салдарынан 60 мыңға жуық тұрғын баспаналарын тастап, бас сауғалап қашқан. Берлинде Рождестволық жәрменкенің бірінде күдікті зат табылып, халық шұғыл эвакуацияланды. Оқиға осыдан 3 жыл бұрын ланкестік жасалған Брайтшайд Плац алаңында болды. Полицияның хабарлауынша, екі адамның әрекеті тұрғындардың күдігін туғызған. Бірақ полицейлер алаңнан ешқандай жарылғыш зат таппады. Ал қамауға алынған екі азаматтың ланкестікке еш қатысы болмай шықты. Айта кетейік, Берлиндегі бұл алаңда 2016 жылы ірі теракт болған. Анис Амри есімді тунистік азамат жүк көлігімен жәрменкедегі адамдарды қағып, 12 тұрғын көз жұмған еді. Тағы 50 адам жарақат алды. Ал Жаңа Зеландияда қару жараққа бақылауды күшейту бойынша шара аяқталып, тұрғындардан 60 мыңнан астам қару алынды. Ал олардың иелеріне 67,5 миллион доллар қаржы төленді. Бұл туралы осы елдің полиция министрі Стюарт Нэш мәлімдеді. Енді билік жартылай автоматты және шабуылдаушы винтовкаларын өткізбеген азаматтар қылмыстық жауапқа тартылатынын ескертті. Айта кетейік, Жаңа Зеландияда биыл сәуір айында Крайстчорч мешітіне шабуылдан кейін аталған қарудың түрлерін иеленуге тыйым салынды. Ал жаз айында үкімет тұрғындарға қолындағы қаруларын тапсыруға 6 айдай уақыт берген болатын.
Каталонияның бұрынғы басшысы Карлес Пучдемон мен осы аймақтың экс-министрі Тони Комин Еуропарламенттің уақытша аккредитациясын алды. Қос саясаткер Еуропарламенттегі тұрақты депутаттық өкілдігіне Рождестволық мерекеден кейін ие болуы әбден мүмкін. Түрмеде отырған Каталонияның вице-президенті Ариол Жункерас та еуродепутат болып сайланды. Жақында Еуроодақ соты оның депутаттық иммунитетке ие болғанын мәлім етті. Бұл Пучдемон мен Каминнің де ісін тездетеді деген пікірде. Еске сала кетейік, 2017 жылы Каталонияда егемендік туралы референдум өтіп, Испания билігі оны заңсыз деп тапты. Осыдан кейін аймақ басшысы Карлес Пучдемон Бельгияға бас сауғалады. Еуропаның сот билігі біздің биыл шілде айынан бастап еуродепутат болғанымызды мәлімдеді. Заңды сақтау керек. Енді Каталонияға барып, жанұяммен қауышсам ба деген ойдамын. Өзге де ақпараттар. Ақтөбеде еліміз бойынша ең жас музыканттардан құралған үрмелі аспаптар оркестрі бар. Облыс орталығы маңындағы сазды орта мектебінің оқушылары ұлттық және классикалық туындыларды орындайды. Өнерпаздардың басын қосқан Абыл Смайылов алғашқы әскери дайындық пәні мұғалімі. Бұған дейін Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштерінің әскери институтында оркестр жетекшісі болған. Зейнет демалысына шыққан соң туған ауылында оқушыларды өнерге баулып жүр. Үрмелі аспаптар оркестрі жаңа жылдық мерекеге дайындыққа кірісіп кеткен. Өнерпаздар ұжымы білім ордасынан бөлек ауылда өтетін барлық концерттік бағдарламаның негізгі қонақтары. Саксофоннан бастап кернейдің түр-түрін игерген бүлдіршіндер республикалық деңгейдегі жарыстарда да топ жарып жүр. Оркестр жетекшісі Зейнет демалысындағы әскери азамат болғандықтан оқушылар арасында музыкаға баулумен қатар спортты да насихаттайды. Спорт арқылы өзіміздің денсаулығымызды дамытамыз. Оған мысалы біз мысалы Астанаға барған кезде біз ешқашан автобусға ондайға мінген жоқпыз. Кеш жарыс біткен соң күніне 20-21 километр жайып жүріп Астананың барлық жеріне бардық деп айта аламын. Мектеп бағдарламасындағы ән сабағы бұл өрендері үшін алғашқы қадам болған. Үйірме ашар алдында Абыл Смайылов музыка пәнінің ұстазымен ақылдасып, талантты деген оқушыларды іріктеп алады. Ең кішкентай орындаушы 9 жаста. Бүлдіршіндер нотанда 5 саусағында жаттаған қазір оркестрдің әрбір мүшесі до мажордан ля минорды еркін айырады. Біз жалпы маршқа да көңіл бөлеміз, вальс, әндер, қазақша, классикаға да қазір бет бұрып отырмыз. Себебі балдар осы 3 жылдың ішінде осындай деңгейге жетті. Профессионалдық кәдімгі деңгейде. Нотын ашып ойнай береді. Бір произведениені алсақ біздер жарты сағат қана дайындаламыз, содан кейін дайын болып шыға келеді. Қазір оркестрдің репертуарында 30-ға жуық туынды бар. Негізінен патриоттық әндерден құралған, сондықтан жыл сайын жоғарғы класс оқушыларының қатысуымен өтетін әскери жаттығу жиындарын музыкамен сүйемелдейді. Балалар оркестрі танымал болған сайын оның құрамында өнер көрсетем деушілер қатары артып отыр. Алайда музыкалық аспаптардың тапшылығы қолбайлау болып тұр. Қосымша аспаптар болса керем деушілер бар. Біз қазір біздің оркестрде ағай 18 бала қабылдағысы келіп тұр. Бізде қазір келемдеушілер көп болғанымен инструменттер аз, сондықтан да бізде 18 балаға жетпей тұр. Үрмелі аспаптарды сатып алуға кез келгеннің жағдайы келе бермейді. Ауыл мектебінің бюджетінде үйірмеге қосымша қаржы қарастырылмаған. Сондықтан оркестр жетекшісі аспаптарды демеушілердің көмегімен жаңартуды көздейді. Әзірге жас өнерпаздардың қаржылай шығынын ата-аналар ғана көтеріп келеді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Ешкімге дес бермеген Айдос Ербосынұлы WBA, WBS және WBO алтын белдігі жолындағы жекпе-жекте қарсыласын есеңгіретіп тастады. Ресейдің Красноярский қаласында венесуэлалық Омар Гарсиямен кездескен қазақ боксшысы техникалық нокаутпен жеңіске жетті. Айдос 3-1 алтын белдігін көңге тіккен еді. Қарсыласы Омарда осал саналмайтын, әреті келсе әлгі 3 белдікті де тағып алуды жөн көрді. Оған Айдос көнеме, салған жерден Гарсияға тап беріп, ақыры талдыра жаздап, 8-ші раудта төрешілер бәсекені тоқтатуға мәжбүр болды. Бұл 28-дегі Айдостың кәсіпқой рингтегі 13-ші жекпе-жегі еді. Бұған дейін қарсылас шақ келтірмеген Ербосынұлы тағы да өз шоқтығының биік екенін дәлелдеді.
Әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 арнасы қосулы болсын. Күндеріңіз сәтті болсын.